Бәріне сәлем, Астана теміржол вокзалының атауын Нұрсұлтан деп өзгертейік деген ұсыныс айтылды. Желденді көп Асхат Хасенғали сияқты тағы бір рет нұрлануларыңызбен деп әзілдеп отыр. Қадырбек Жұбанғалиев болса, Астана арена мен Астана операның кезегі қашан келеді екен деп сұрақ қояды. Ал Динара Камилова енді әжетханалардың атын өзгертіп алған сияқты деп ашуланып отыр. Құмырбек Рахметхан жағымпаздықтың дәуірі нұрланып тұр депті. Тіпті мынадай фото коллаждарда тарап кетті. Айтпақшы, бірінші президент Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңсесін құруға 1 миллиард теңге жұмсалады деген ақпарат шықты. Желде Самат Паңовқа ұқсап, бұрынғы президент кеңсесіне миллиард теңге жұмсауға қарсымын деп жазғандар бар. Ал Ерлан Қалиев бюджетте миллиардтап ақша алғанша, бұл шығынды Назарбаевтың өз басқарып отырған Нұр Отан партиясы мойнына алсын депті. Мәмбет Хамзин халықтың салықтан түскен ақшасын аузынан жырып алды. Өткенде зейнетақы қорындағы ақшаға да қол салды. Ал біздің қолдан келер ештеңе жоқ деп айтты. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.